Бірнеше ғасыр көшімен қырғыз қыпшақ атанған еліміз 1925 жылы Қазақстан атанып, тарихи әділетсіздіктен арылған ұлт қазақ болды. Екінің бірінің қолынан келмейтін ерлікке толы істі Қазақстан жазушылар одағының негізін қалаушы Сәкен Сейфуллин жүзеге асырды. Арында ақынның халқы үшін жасаған жақсылықтарының бір шеті оралдықтарға да тиді. Ұлы тұлғаның туғанына 130 жыл толуына арнап, батыс қазақстандықтар әдеби кеш арнады. Урал қалам, о шіркін Урал ғалам. Көне музей секілді тоналмаған. Дәл осы көшелерін бойында Сәкен Сейфуллин 1923 жылы жүріп өтіп, қалада қазақ мектебінің жоғы кенін байқап, қазіргі уақыттағы дарынды номер 11-ші мектептің құрылтайшысы атанады. Осы уақыттан бері Урал қаласында қазақ тілді білім жүйесі қолға алынады. Биыл 15-ші қазанда қазақ ақыны, драматург және Қазақстан жазушылар одағының негізін қалаушы Сәкен Сейфуллиннің туғанына 130 жыл толды. Атаулы датаға орай мемлекет қайраткерінің өмірі мен шығармашылығына қатысты Жұбан Молдағалиев атындағы облыстық кітапханада әдеби кеш ұйымдастырылды. Біздің кітапханамызда қазақ әдебиетінің ақсұңқары атты әдеби танымдық кеш ұйымдастырылып отыр. Бұл кешіміздің мақсаты Сәкен Сейфуллиннің өмірі мен шығармашылығын, әдеби мұрасын кейінгі жастарға насихаттауға бағытталған. Өз заманындағы саяси қоғамдық көзқарасын танытуға бағытталған. Қазақ әдебиетінің ақсұңқары атты әдеби танымдық кеште Сәкен Сейфуллиннің өмірі жайында сөз қозғалып, студенттер ақынның өлеңдерін оқыды. Мен осы қыркүйек айының аяғында Жымпиттағы мемлекеттік архивте болдым. Сондағы жаңадан ашылған мұражайда болдым. Сол сапарымда Сәкеннің Жымпитаға барған кездегі тапқан, болған кездегі түскен суреті бір суретінде болып келді деп айтуға болады. Мұндай тың мәліметтер әрине жоққа тән. Сәкеннің сол Орал сапарына келген уақытындағы Орал қаласында шығып тұрған Красный Орал газетінде де Сәкеннің осы Орал қаласына келгені туралы мақалалар берілген. Сәкен Сейфуллин өмірде де, әдебиетте де белсенді күрескер болды. Елдің өркениет көшіне үлесу кезеңінде үлескер атанды. Тарихымыздағы бұлағай заманда толағай туындыларды қалдыра білді. Аружан Айнулы, Алик Писаренко, Нұрлан Шамғонов, ТДК қыр екі телеарнасы.